Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, құрметті әріптестер, елбасының тапсырмасын орындау үшін ағымдағы жылы қосымша 20 мың грант бөлінді. Осылайша гранттардың жалпы саны 2 жылдың ішінде 39 мыңнан 2 есе өсіп 69 мыңға жетіп отыр. Оның ішінде биыл 20 мың бөлінген гранттары. Қазіргі уақытта олардың барлығы бөлінді. Гранттарға ие болған балалар оқуға кірісті, яғни 51 мың студент бакалавриатта, 13 мыңы магистратурада, 2 мыңнан астам PhD программалар бойынша білім алуда. Гранттарға ие болғандардың жартысы, яғни 34 мыңнан астам студент техникалық мамандықтар бойынша білім алып жатыр. Олардың көпшілігі ақпараттық коммуникациялық технологиялар, киберқауіпсіздік, радиотехника және электроника бағытында оқиды. 5 мыңнан астам грант серпін программасы бойынша ауыл жастары үшін қарастырылған және гранттардың 20%-ке жуығы мұғалімдерді, оның ішінде күшейтілген тілдік бағыттар бойынша даярлауға арналған. Барлық жоғарғы оқу орындарына техникалық және ауыл шаруашылығы мамандықтары бойынша гранттардың құны ұлттық вуздардың деңгейіне жетіп 635 мың теңгені құрады. Сонымен президенттің гранттар санын көбейтуге және техникалық ауыл шаруашылығы гранттарының деңгейін көтеруге қатысты тапсырмасы орындалды. Гранттар санын көбейтумен қатар жоғарғы білім алуға қол жеткізу үшін бірқатар шаралар қабылдануда. Бірінші, келесі жылдан бастап ÜBT жыл ішінде қаңтар айынан басталып бірнеше рет өткізіледі. Екінші, мектеп түлектеріне шартты түрде условное зачисление қаңтардан бастап ақылы негізінде оқуға түсуге мүмкіндік беріледі. Үшінші, жоғарғы оқу орындарында шетел азаматтардың оқу жылы кезінде оқуға қабылдау мүмкіндігі қарастырылған. Төртінші, шетел азаматтары солар үшін стипендиалды программаларды енгізу, оның ішінде қазақ диаспорасына қазақстандық вуздарға оқу мүмкіндік беру. Бесінші, магистратураға қабылдаудың жаңа моделі енгізілуде, оның негізі бакалавриатқа қабылдау моделіне ұқсас. Енді магистратурада гранттар студенттерге беріледі және олардың жоғарғы оқу орындарының таңдау мүмкіндігі болады. Бақытжан Әбдірұлы, осы тапсырманың нәтижесін бүгін көріп отырмыз. Мысалы, тек қана Шығыс Қазақстан облысында шетелге оқуға кететін балалардың саны былтырғы жылы 1800-ден биылғы жылы 630-ға дейін 3 есе азайып отыр. Сізге ол туралы облыста сапарда болғанда баяндады. Қазіргі кезде облыс бойынша осы ақпаратты жинап жариялайтын боламыз. Елбасының студенттерді жатақхана орындарымен қамтамасыз ету жөніндегі тапсырмасы да орындалды. Ол үшін барлық қажетті нормативтік актілер қабылданды, қаржыландыру сұрақтары шешілді. Кеше министерліктің ақпарат коммуникациялық қызметінде журналистерді жинап, ең алғашқы 7 жоғарғы оқу орындарымен және 2 жекеменшік компаниялармен 4 мыңға жуық жататын орынға арналған шарттарға қол қойылды. Жатақхана салу жұмыстары басталып кетті. Республика бюджетінің жобасында алдағы 3 жылдық кезеңіне мемлекеттік тапсырысты орналастыру үшін жалпы 15 миллиард теңге бөлу көзделіп отыр. Жалпы ол 10 жылдың ішінде 75 мың орынға арналған 153 миллиард теңге көзделген. Осы қажеттілікті шешу үшін барлық тиісті шаралар қабылданды. Алдағы 5 жылда іске асатын барлық бірінші кезектегі жобалар жер учаскелермен қамтамасыз етілді. Жалпы 166 жер учаскесі қарастырылған, олардың 115-і білім беру ұйымдарында берілген, 50-і жер учаскесін акиматтар бөлді. 24 жер учаскесін жобалық сметалық документі дайын, 47 учаскесін жобалық сметалық документтері дайындалуда. Барлық жер учаскелері жоғарғы оқу орындарының жататын орындары қажеттілігі бойынша интерактивті карта дайындалды және ашық ресурстарға орнатылды. Сонымен қатар жатақханалар құрылысын
бақылайтын интерактивтік карта дайындалуда. Енді жалпы бұл бағыттағы жұмыс жоспарлы түрде жүріп жатыр. Рахмет.